Сәлеметсіңдер ме балалар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сабақтың тақырыбы барыс септігі. Мына сұрақтарға жауап берейік. Морфология нені зерттейді? Зат есім дегеніміз не? Зат есімнің септелуі деген не? Ал есімізге түсірейік. Морфология сөз тұлғаларының түрленуін, бөлшектенуін, әртүрлі өзгеріске түсуін зерттейді. Зат есім дегеніміз заттың атын білдіретін сөздер. Зат есімнің септелуі дегеніміз зат есімнің септік жалғаулары арқылы өзгеруі. Балалар, өрт қауіпсіздік ережелерін білесіңдер ме? Өрттің алдын алу үшін газ плитасын қараусыз қалдыруға болмайды. Электр мен газ құбырларын үнемі тексеріп отыру қажет. От жағуға арналған сіріңке, оттықтарды балалардың қолы жетпейтін жерге қою қажет. Өрт болған жағдайда 101 номеріне хабарласуды ұмытпа. Ал енді 46-шы жаттығу. Мәтіндерді оқып, өзара салыстыр. Екі мәтінді оқып, өзара салыстырамыз. Үйден өрт шыққан жағдайда өрт сөндірушілер итті іште қалдырған балаларды алып шығуға жұмсайды. Осындай бір ит Лондонда 12 баланы өлімнен аман сақтап қалған. Оның аты Боб екен. Бірде үй өртенді. Өрт сөндірушілер әлгі үйге келіп жеткенде алдарынан бір әйел жүгіріп шықты. Ол жылап тұрып, үйде 2 жасар қызының қалып қойғанын айтты. Өрт сөндірушілер Бобты жұмсады. Боб баспалдақ арқылы жүгіріп барып, түтіннің арасына еніп кетті. 5 минуттан соң ол көйлегінен тістеп қызды көтеріп үйден шықты. Ана қызының тірі екенін көргенде қуанғанынан көз жасын төгіп құшақтай алды. Ал екінші мәтініміз. Өрт негізінен электр желісі мен газ баллондарын дұрыс пайдаланбаудан болады. От жағатын үйлерде пеш ақаулары болса, ол да өрттің шығуына себепші болады. Қолына сіріңке ұстап ойнаған балалардың абайсыздығынан өрт жиі шығады. Балалар, осы екі мәтіннің қайсысы ғылыми танымдық мәтін, қайсысы көркем мәтінге жатады? Қане жаратайық. Бірінші мәтініміз көркем мәтінге жатады екен, екінші мәтініміз ғылыми танымдық мәтінге жатады екен. Ал енді 47-ші жаттығуды орындап көрейік. Тиісті тыныс белгісін қойып, көшіріп жаз. Адамның киімі өртенсе, суға түскені дұрыс. Су болмаса, топыраққа аунатып, үстіне құм шашу керек. Қарамен жазылған сөздерге сұрақ қоямыз. Қане, дұрысын тексерейік. Адамның киімі өртенсе, үтір қоямыз, суға түскені дұрыс. Су болмаса, топыраққа аунатып, үтір, үстіне құм шашу керек. Енді осында қарамен жазылған сөздер. Суға қандай сұрақ қоямыз? Неге? Суға. Топыраққа. Неге? Топыраққа деген сұрақ қойылады екен. Барыс септіктің сұрақтары. Кімге, неге, кімдерге, нелерге, қайда? Барыс септігінің жалғаулары ға-ге, қа-ге жалғаулары екен. Ал енді 48-ші жаттығу. Жұмбақтың шешуін тап, барыс септігіндегі сөздерді тап дейді. Дабылға тез жететін, жалынға сүңгіп кететін, тұншықса да түтінге тайсалмайтын батыл кім, жасқанбайтын батыр кім дейді. Барыс септігіндегі сөздерді табайық. Жұмбақтың шешуі кім екен балалар? Өрт сөндірушілер, өрт сөндірушілер. Ал енді барыс септігіндегі сөздерді табайық. Дабылға, жалынға және түтінге екен. Жақсы. 49-шы жаттығу. Тыйым сөздерді оқып жатқа жаз. Барыс септігіндегі сөздерді тауып, оларға сұрақ қой.
Бұл сөздер қай сөзбен байланысып тұрғанын сызбамен көрсет дейді. Күнге, айға қолыңды шошайтпа. Отқа түкірме, суға қоқыс тастама. Енді осындағы балалар бар септігіндегі сөздер қайсы? Неге? Күнге, неге, айға. Күнге, айға деген сөздер бар септігінде тұрған сөздер екен. Енді бұлар қандай сөзбен байланысып тұр? Байланысын сызбамен көрсетеміз. Күнге, күнге не істеме? Күнге шошайтпа. Күнге шошайтпа. Айға шошайтпа. Күнге шошайтпа, айға шошайтпа екен. Отқа түкірме. Отқа түкірме деген сөздер байланысады. Суға қоқыс тастама. Неге? Суға тастама. Неге? Суға бар септігіндегі сөзіміз мынау екен. Отқа түкірме бар септігінде тұрған сөз. Неге? Отқа. Күнге және айға. Олай болса, келесі жато. Кім жылдам? Бір минутта біз мына суреттегі сөздерді атау септігілік септік бар септігінде қоюымыз керек. Бірінші гүл, үй және ит. Атау септікте гүл, ілік септігінде гүл қалай болады? Ненің? Гүлдің. Бар септігінде гүлге. Қане өзіміз тексерейік. Үй, ілік септігінде үйдің. Бар септігінде үйге. Неге? Үйге. Атау септікте ит. Не ит? Атау септігі кім? Не деген сұраққа жауап береді? Не ит? Ілік септік кімнің? Ненің? Ненің? Иттің. Бар септік неге? Итке. Жақсы, тамаша. Балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар.